Қазақстанның қай қаласы кітапты көп оқиды? Астанадағы Норай Экспо алаңында кітап фестивалі өтіп жатыр. 9 жылдан бері ұйымдастырып келе жатқан іс-шара көп жағдайда Алматыда болады екен. Ұйымдастырушылар оңтүстік Астанада 20 000 адам жиналатын еді, ал бас қалада кітапқа қызығатындар әлде қайда аз деп отыр олар. Дегенмен елорда күнде бұл шараға келушілердің қарасы қалың болды. Жақында ғана демалысқа шыққан депутат Дәулет Мұқаев та осында жүр. Кітап сатып алып жатқан жерінен тілшіміз тілдесіп үлгеріпті. Мен кітапқа ақша аямаймын ешқашан, себебі білім алған сайын ол қайтып келеді. Сондықтан кітап басқасы кітапқа ақшаны аямау керек. Шығармаларда бір адалдық, адамның бойындағы еңбек, шындық жеңіп шығатын сондай оқиғалар жалпы ұнайды, сондайды іздейді екенмін өзімді кітапта. Бүгін мұнда 1000 кітап тегін таратылады. Астана қаласының әкімдігінің қолдауымен өтіп жатқан шара бір күнге ғана жоспарланған. Ал әлемдік тәжірибеде кітап фестивальдері апталап өтеді дейді ұйымдастырушылар. Әлемдік тәжірибеге сүйенсек, бұндай жобалар мемлекет тарапынан өте жақсы қолдауға ие болады және фестивальдар бір апталап өткізіледі. Бізде әзірге фестивальді бір күндік қана өткізіп жатырмыз, бірақ та әлемдік деңгейде теңдей өткізу жоспарымызда бар.